астана уақыты бойынша сағат 9:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей, қайырлы таң. Бүгін мәжілісте еліміздегі агроөнеркәсіптік кешенді дамыту мәселесіне қатысты үкімет сағаты өтеді. Жиынға Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев қатысып, Қазақстан агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаларына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы тақырыбында баяндама жасайды. Үкімет сағатына осы салаға жауапты министрлердің орынбасарлары қатысады. Сонымен қатар Ақмола және Ақтөбе облысы әкімшілігінің де өкілдері болады. Отырыста отандық ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерді сөз сөйлеп, өз мәселелерін тілге тиек етеді. Үкімет сағаты шеңберінде мәжілістің жалпы отырыс залының фойесінде көрме ұйымдастырылады. Ал Ақтөбе облысы халқының 75% агломерация құрамына кірген аудандарда тұратын болады. Темек ол 6 ауданның 70 елді мекенін қамтиды. Облыс орталығының өзі 1 миллион тұрғыны бар 6 шаһарға айналады. Қазірдің өзінде Ақтөбеде 500 000-ға жуық адам тұрып жатыр. Батыс аймақтағы өндірісті қаланың даму жоспары айқын. Арнайы даму бағдарламасы жасалып, нақты атқарылатын жұмыстар көрсетілген. Соңғы бірнеше жылда Ақтөбеде тұрғын үй құрылысы қарқын алды. Өткен жылы 6600 ақтөбелік баспаналы болса, биыл тағы 7000 адам армандаған пәтеріне қол жеткізеді. Қолжетімді баспана Нұр Ақтөбе шағын ауданында салынып жатыр. Аудан деп айтылғанмен 1000 гектар аумақта тұтас бір қалашық бой көтереді. Алдағы 15 жылда 9 қабатты 25 үй салынады деп жоспарланған. Одан бөлек 2 қабатты коттедждер мен 3-4 қабатты таунхаус үйлердің құрылысы жалғасады. Биыл 194 коттедж бен 22 шағын қабатты үй тапсырылды. Болашақтың қалашығында 300 000-ға жуық адам қоныс тебеді. Жаңа үйлер тек отандық құрылыс материалдарымен салынып жатыр. Материалдар бәрі осы Ақтөбе облыста шығатын материалдар. Оның ішінде железобетонный блоктар, панельдер, утеплитель, газоблок, минплита бәрі осы облыста шығарылатын өнімдер. Жаңа ауданда саябақ, мектеп пен балабақша, спорт нысандары мен әкімшілік ғимараттар салынады. Мұнда қауіпсіздік шаралары да қарастырылған. Ел айына ақылды қала жобасы бойынша орнатылған 20 камера бірнеше көп қабатты үйдің ауласын қамтиды. Жалпы қала бойынша бейне бақылау жүйесін орнату жұмыстары жалғасып жатыр. Өткен жылы камералардың көмегімен 100-ден аса қылмыс, 15 000 әкімшілік құқық бұзушылық ашылды. Биыл тағы 150 камера орнатылатын болды. Жергілікті атқару органдарының қатысуымен біздерге биылдыққа 100 камера қауіпсіз қала деп шағын мөлтек аудандарында, яғни қазір ашылып жатқан Нұрсейіте, Болашақ, Батыс 2 деген шағын аудандарында орнату белгіленіп қойды. Олар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бақылау тәулік бойы жүргізіледі онлайн режимде. Бәрінде қамтамасыз етіп отқан оның 5 инспектор бар. Тез қарқынмен дамып жатқан қалада жолаушылар тасымалы мен коммуналдық қызмет сапасын көтеру мәселесі бірінші кезекте тұр. Осы орайда сыйымдылығы жоғары 40 автобустың ішіне арнайы камера орнатылды. Әр автобуста 3 камера жұмыс істеп тұр. Биыл сатып алынатын 80 қоғамдық көлікте бейне бақылау жүйесіне қосылады. Одан бөлек бірыңғай колл орталығы жұмысын бастады. Енді тұрғындар 109 номеріне қоңырау шалып, коммуналдық проблемалар мен апаттар туралы хабарлай алады. Алғашқы кезеңі бізге азамат телефон арқылы 109 номер арқылы хабарласады. Содан соң ол өтініш біз міндетті түрде тіркеледі. Тіркелген соң белгілі бір коммуналдық мекемеге байланысы болса, сол коммуналдық мекеменің өзінің байланыс орталығы бар. Сол байланыс орталығына жолданып, біздің арамызда сол жолданған өтінімнің уақытылы, тез арада сапалы шешілуін қадағалау. Яғни бізге коммуналдық мекемеден жауап келіп түскен кезде өтініш шешілді деп, біз телефон шалған азаматқа міндетті түрде өзіміздің тарапынан хабарласып, сол өтінімнің нақты шешілгендігін немесе шешілмегендігін анықтай аламыз. Ел айна жобасы цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы бойынша іске асып жатыр. Осы жобамен жоспарланған жұмыстар 2020 жылға дейін жалғасады. Қазір қалада орталық база құрылып, арнайы портал іске қосылды. Алдағы 2 жылда порталдағы 102 қызмет электронды жүйе арқылы көрсетілетін болады. Одан бөлек медициналық кластердің орталығы саналатын қаланың барлық емханалары мен ауруханалары бірыңғай ақпараттық жүйеге қосылады. Яғни тұрғындардың электронды денсаулық паспорты жасалып, сырқат туралы ақпарат осы жүйеге енгізіледі. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.
Оңыз Қазақстан облысы Отырар ауданының орталығы Шәуілдір елді мекенде жаңа мөлтек ауданы бой көтереді. Мұнда қазір 200 жеке тұрғын үйге инфрақұрылым тартылған. Болашақта барлығы 550 үй салынады деп жоспарланып отыр. Қазір алғашқы 24 пәтерлі 2 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жоба құны 311 миллион теңге. Тұрғын үйлер жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. 2-3 бөлмелі жаңа баспаналарға негізінен агроном, инженер, мұғалім, дәрігер сияқты ауданға аса қажетті мамандар жайғасады. Бұдан бөлек Әл-Фараби мөлтек ауданында да 24 пәтерлі 2 тұрғын үй салынуда. Бір бөлмелі пәтерлер негізінен жас отбасыларға беріледі. Оған қазынадан 137 миллион теңге қаржы бөлінген. Құрылыс жұмыстары 1 қыркүйекке дейін толық аяқталады деп күтілуде. Сондай-ақ келесі жылы Шәуілдірдегі жаңа мөлтек ауданда тағы да дәл осындай көп пәтерлі 4 тұрғын үй мен 2 пәтерлі 31 үйдің құрылысы басталады деп жоспарланып отыр. Ондағы мақсатымыз сол елде қажетті медицина қызметкерлері, білім саласын мұғалімдер, сосын мал шаруашылығына ветеринарлар деген сияқты агрономдар, ауыл шаруашылығына керекті мамандарды тұрақтандырып, сол елді мекендегі мынау әлеуметтік жағдай болсын, мәселелер болсын, жалпы экономикалық мәселелер көтеруге септігін тигізетін деген мамандарға қажеттілікті түбегейлі шешу мақсатында. Батыс Қазақстан облысында аймақтық өнімдердің ішкі жалпы өнімдегі үлесі 42%-ға жетті. Мемлекет басшысы 2050 жылға дейін еліміздегі шағын және орта бизнестің бұл саладағы үлесін 50%-ға жеткізуді міндеттегені мәлім. Бүгінгі таңда облыс аумағында 37 мың кәсіпкерлік субъектісі жұмыс істеп тұр. Бұл ретте бизнесмендердің жуырда президент қол қойған кәсіпкерлік қызметті реттеуді жетілдіру туралы заңнан күтері көп. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз әңгімелесін. Валентина Михно 20 жылдан бері аймақтағы іргелі құрылыс кәсіпорындарының біріне басшылық етіп келеді. 300-дей адам еңбек ететін ұжым облыс аумағында ондаған тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар салды. Жүздеген отбасының тұрмысына жауапты болған кезде бизнесті қолдауға бағытталған кез келген қадамның маңызын айрықша сезінесің. Ал президент жария түрде қол қойған бұл заңның бізге берері мол, дейді кәсіпкер. Целиком и полностью направлены на жаңа заң толығымен кәсіпкерлік қызметті жетілдіруге бағытталып отырғанына көзіміз жетті. Бізді әсіресе әкімшілік кедергілердің жойылып, арнайы органдардың айыппұл салу тәртібіне өзгерістер енгізілетіні қуантып отыр. Жаңа заңда елдегі барша кәсіпкерлердің осыған дейін айтып келген барлық ұсыныс пікірлері ескерілді деп есептейміз. Батыс Қазақстан облысында 112 мың адам шағын және орта бизнес саласында еңбек етіп жүр. Кәсіптігі нәсіп дейтіндердің қатары жыл санап артып келеді. Сарапшылардың пайымынша азаматтардың аталған саладан нәпақа табуға болатынына көздері жеткен. Әрине, оның барлығы мемлекеттің нақты қолдау арқасында жүзеге асуда. Мәселен, былтыр өңірде кәсіпкерлер тарапынан ұсынылған жалпы құны 21 миллиард теңге болатын 184 жоба мақұлданды. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 2,5%-ға өсіп, олардың күшімен 1 триллион теңгенің өнімі өндірілген. Күні кеше елбасы жария түрде қол қойған құжатты өңір кәсіпкерлері де қуанышпен қабылдады. Әсіресе кәсіпкерлердің жұмысын оңтайландыруда көмегі ұшан теңіз болмақ, дейді палата өкілдері. Ең маңызды бізде жаңалық өзгеріс кешегі заңмен байланысты. Мысалға бүгінгі күні жергілікті әкімдіктер бизнес өкілдеріне жерді беруден бас тарту жөнінде шешім қабылдайтын болатын. Ендігі кезде мысалға әкімдіктер аукцион конкурс өткіземіз деп жер беруден бас тартатын болса, сол аукцион конкурсты сол бизнесмен алғысы келген жерде 90 календарлық күнтізбеліктің ішінде жаңа конкурспен аукционды өткізу керек. Облыстық кәсіпкерлер палатасына соңғы 5 айда 100-ге жуық жазбаша өтініш түскен, соның 43%-ы оң шешімін тапты. Жыл санап мұндай шағым өтініштер саны азайып келеді. Бұл ретте кәсіпкерлікті тежейтін әкімшілік кедергілерді азайту мақсатында тиісті заңдарға өзгертулер енгізудің маңызы зор, дейді мамандар. Айта кету керек, жаңадан қабылданған құжат аясында 14 кодекс пен 109 заңға 1000-ға жуық өзгеріс енгізілген. Мақсат айқын, ол ең алдымен бизнесті дамытуға қолайлы жағдай қалыптастыру, жұртшылықтың кәсіпкерлікпен айналысуына күш салу, деді президент. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Бүгін үкімет үйіндегі баспасөз орталығында өрт қауіпсіздігі мен шомылу маусымына қатысты баспасөз мәслихаты өтеді. Онда адамдар көп жиналатын нысандарда өрт қауіпсіздігіне қатысты мемлекеттік бақылау бойынша тексерістердің қорытындылары айтылады. Сонымен қатар 2018 жылғы шомылу маусымына дайындық жұмыстары туралы да ақпарат таратылады. Аталған тақырыптар жөнінде ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин тілшілер сауалына жауап беріп, қауіпсіздік шаралары жайында кеңірек айтып береді.
Шахан жаңалықтар мен жалғастырайық. Кубадағы Альберта субтропикалық дауылы салдарынан 5000-нан аса тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілді деп хабарлайды испандық EFE агенттігі. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары Бостандық аралының орталығы болып есептелетін Санти-Спиритус провинциясынан 3000-ға жуық адам су басу қалу қаупіне байланысты эвакуацияланды деп жазды. Ал Санта-Клара елді мекенінен 2000-нан аса адам үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Табиғаттың қатаң мінезінен Пинар-дель-Рио, Артемиса, Матанса және Сегаде Авила провинциялары зардап шеккен. Жергілікті билік Саса аумағында су қоймасында жоспарланған жерден бөгдені судан тазалау жұмыстары басталып кетті деп хабарлады. Мамандардың айтуынша 48 сағаттың ішінде мамыр айына тесілі мөлшердің 54% жауған. Субтропикалық дауылға Альберта деген ат 2018 жылы берілген. Американың дауылдарды бақылау ұлттық орталығы Альберта қазір Флорида штатының батыс бөлігінен 200 километр қашықтықта деген мәлімет таратты. Алабама, Миссисипи және Флорида штаттарында төтенше жағдай жарияланған, естеріңізге салайық. Үндістанның оңтүстігінде шыққан Непах вирусынан қаза тапқандардың саны 14-ке жетті. Тағы 26 адам емделіп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, Кожикода қаласындағы ауруханаға жеткізілген 26 жастағы жас жігіт көз жұмған. Бірақ қазір елдің денсаулық сақтау министрлігі Керала штатында пайда болған қауіпті індеттің таралуы тоқтат деп айтады. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, Непах вирусы алғаш рет 1998 жылы Малайзияда шыққан. Ол кезде дерт шошқалардан тарады. Ал 2004 жылы індет Бангладеште өршіп, оның жарғанаттардан жұққаны анықталды. Алайда бұл қауіп вирусқа қарсы ешқандай дәрі табылмай тұр. Сондықтан көп жағдайда сырқаттан адамдар арасында өлім жетім көп. Ал Грузияда соңғы 10 жылда атмосфералық ауаның сапасы айтарлықтай нашарлап кеткен. Енді ол жергілікті тұрғындардың денсаулығына кері әсерін тигізіп отыр. 2016 жылы Грузия лас ауаның салдарынан адам өлімі тіркелген әлемдегі 3-ші ел болып танылды. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, Тбилисиде ауаның ластану көрсеткіштері рұқсат етілген нормадан 3 есе жоғарылап кетіпті. Мемлекеттік аудит қызметі арнайы зерттеу жүргізіп көрген. Қаланың орталығындағы Церетели даңғылында ауа өз нормасынан 1,5-2 есе көп ластаныпты. Өйткені бұл көшеде үнемі кептеліс. Ал пайдаланылған газда 60-тан аса улы заттар болатыны белгілі. Хатуна Лалиашвили олын туған кезде Церетели даңғылына қала шетіне көшу туралы шешім қабылдапты. 8 жасар Бачо сәби кезінде жиі ауыра берген. Қазіргі қарағайлы орманның арасында өсіп келе жатқан бала мүлдем ауырмайды десе де болады. Бала жиі тұмауратып қалатын. Кез келген вирустық инфекция бізге тез жұғатындықтан көп ауыратынбыз. Мен көп ойланбастан қала орталығындағы пәтерімді сатып, осында көшіп келдім. Қазір бұл жерде саябақ көп. Айнала жап жасыл, көліктер де аз. Енді саяжай сатып алуды армандап жүрмін. Дәрігерлер ауаның ластануы, респираторлық және жүрек қан тамыр аурулары сияқты өлімге соқтыратын аурулардың ұлғаюына себеп болды деп отыр. Инсульт пен инфарктың көбеюі 6 жасқа дейінгі балаларда болатын өкпе қабынуы секілді аурулар ауаның ластануынан болады. Қазір көше түгілі пәтердегі ауаның өзін таза деу қиын. Үйде ең қауіптісі газ плитасы. Тамақ жасау барысында ас үйде желдетіп отырмаса, ауаға азоттың еселенген тотығы тарайды. Ауа уланған соң ол өкпені тітіркендіреді де, ағза тыныс жолдарының инфекцияларына қарсы тойтарыс бере алмай қалады. Сонымен қатар адамдардың өз үйлерінде шылым шегу де өте қауіпті. Экологтар лас ауаны жоюдың бір жолы қаланың жасыл белдеуін қалпына келтіру деп санайды. Олардың айтуынша, көгалдандыру адам басына шаршы метрден есептелуі керек. 80-ші жылдары Тбилисиде әр тұрғынға 12 шаршы метр жасыл ағаш келсе, қазір бұл көрсеткіш 3-ге азайған. Қоршаған ортаның ластануынан болған өлім бойынша біз 2016 жылы 3-ші орында болдық. Ал қазір меніңше біз 1-ші орындамыз. Бұл алаңдайтын жағдай. Өлімнің алдын алу үшін біз саябақтарды көбейтуіміз қажет. Егер билік қаланы көгалдандыруға мүдделі болса, студенттер атсалысуға дайын. Сәндік бағбаншылық факультетінің студенттеріне тапсырма берсек, дипломдық жұмыс жазып береді. Ал біз олардың арқасында алуан түрлі өсімдіктің қай жерде өсетінін көрсетілген сызбасы бар жаңа жобаға ие боламыз. Біз барлығымыз барып ағаш егеміз. Ал кейін студенттер жас шыбықтарды күтіп баптайтын болады.
Ағаштарды жою, техникалық ақауы бар көлік, көліктердің ретсіз қозғалысы, төмен сапалы жанармай, қарапайым санитарлық норманы сақтамаған құрылыс жұмыстары, осының бәрі Тбилисидегі ауаның ластануына әкеп соқты. Жаңадан келген әкім Кахи Каладзеге қала экологиясын түзеу басты мәселе болмақ. Жақын арада ақауы бар көліктерге тыйым салынып, жол инфрақұрылымын жақсарту мен жанармай сапасын бақылау қолға алынады. Сонымен қатар, кезең-кезеңмен қаланы көгалдандыру жұмысы да жүзеге асатын болады. Бірлік Берікұлы, Татья Джани Бегашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қарағандылық студенттер әлемге әйгілі кітаптардың қазақ тіліне аударылған үлгілерін алғашқылардың қатарында оқу мүмкіндігін алды. Енді техникалық білім саласын игеріп жатқан студенттер гуманитарлық оқулықтарды ана тілінде оқиды. Жоғарғы оқу орнына аударылған 17 кітаптың 1500 данасы келіп түсті. Олардың ішінде менеджмент, тіл біліміне кіріспе, қазіргі заманғы психологияға кіріспе сынды ағылшын тілінен қазақ тіліне тікелей аударылған кітаптар бар. Бұл оқулықтар рухани жаңғыру бағдарламасындағы 100 жаңа оқулық бағдарламалар аясында аударылған. Біз енді техникалық бағыттағы жоғары оқу болғанымен, біз студенттерге, барлық мамандықтағы студенттерге философиядан, мысалы, әлеуметтанудан, саясаттанудан, дінтану сияқты пәндерден дәріс оқимыз, сабақ өткіземіз. Бұған дейін енді көптеген кітаптар орыс тілінде болғандықтан, әрине бұл кітаптардың қазақ тіліне аударылуы бізге қазір жақсы жағымды жаңалық болып отыр. Ауыл кітапханалары жаңа үлгіде қызмет көрсете бастады. Мәдени орын қазір әдеттегі кітап сөрелермен ғана көз тартатын ғимарат емес, елдің үлкен кішісі бас қосып пікір алмасатын заманауи орталық қайналды. Павлодар облысында кітапханалар жаңғырды десек, солардың бірі коворкинг орталықтарының ашылуы. Тілшіміз Өспен ауданында болып қайтты. Кітапхана көп қырлы білімнің қайнар көзі. Жастарды кітап оқуға тарту үшін оның аздық етіп келгені жастырын емес. Жаңғырту жұмыстары жаңа идеяларға жол ашу мақсатында атқарылып отыр. Өз жұмысын бастаған коворкинг орталығында бірнеше жаңа мүмкіндіктерге қол жеткізуге болады. Онлайн режимде мемлекеттік қызметтер алып, түрлі шараларды ұйымдастыруға қолайлы. Бизнес бойынша мында, яғни стартап жобаларды талқылау, сонымен қатар әртүрлі ауылдардағы мәселелерді мұны талқылау, сонымен қатар ағылшын және мемлекеттік тілді форматты емес түрде мұнда өткізіп, жастарға, яғни мемлекеттік тілді және ағылшын тілді оқытуға жоспарланғанбыз. Күләш Қабиева осы кітапханада 20 жылға жуық еңбек еткен. Зейнеткерді кітапханалар желісінің заман ағымына сай дамып жатқаны қуантады. Мен бұл орталық туралы мен өзім интернет желісінен оқып байқадым. Мұнда жұмыстан тыс осында диалог, әңгіме өткізуге де болады екен. Және демалуға мен осында жиі қонақта болып тұрамын. Мәдени іс-шараларға қатысам, балалардың тәрбие жұмыстарына қатысып тұрамын. Мен өте қуаныштымын. Ал мектеп оқушылары үшін түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Әлемдік деңгейде ақпараттар алуға ғаламтор желісінің көмегі көп. Біз осында кішкентай кезімізден бастап түрлі ертегілер оқитынбыз. Өзімізге керек мәліметтерді алатынбыз. Қазір өте жақсы болды. Коворкинг орталығында түрлі компьютерлер пайда болды. Олар арқылы интернетте отырып, өзіне керек заттарды, мектепте үй тапсырмасына берген заттарды істеп келуге болады. Павлодар облысында кітапханаларды жаңғырту жұмыстары жылдың аяғына дейін жалғасады. Жаңа форматқа 13 кітапхана көшіріледі. Олардың бәрінде бірдей коворкинг орталықтар құрылмақ. Қырлғаш Қасиетова, Самат Оспанов, Хабар 24, Павлодар облысынан. Франция санасы Парижде Виватэ көрмесі өтіп, Google, Facebook сияқты алыптармен қатар басқада компаниялардың технология саласындағы стартаптары паш етілді. Соның бірі Имов бірлестігінің 3D принтерінде жасап шығарған тегін роботы. Should we shake hand? Компания басшысы Гайл Ланжевинің айтуынша, ол құлтемірдің алғашқы қолын 7 жыл бұрын жасап шығарған. Содан оның жазбаларын ғаламторға шығарған кезде көптеген адам көшіріп өз қажеттеріне жаратқан. Осыдан кейін роботтың қалған мүшелерін дайындауға бел буып, ол ақпараттарды да ғаламторға қойған. Ал көрмеге қатысушылар келешекте адамдар құлтемірлерді көптеп қолданып, роботтарды әрбір үйде кездестіретін боламыз дейді.
Бұл тегін құл темір. Адамдар ол туралы ақпаратты ғаламторға кіріп алалады. Содан кейін оны өзгертіп, я дамытып, өздерінің кезгелген жобасына қолдануына болады. Яғни бұл мүлдем жаңа үрдіс. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.